Assalamu alaikum Kazak eli. Bizde uayımdatıp, osu jerge jinap oturgan ne mesele? Soğuk jıldarı ultımızda ultık kodunan ayıru üşün, jörtümüzde mın jıldar boyu kalıptasqan salt sanasından ajıratu üşün, jastarımızga jat dünyatanımdı sınırı üşün, LGBT uyumu jüyeli türde karxındı jumış jasap jatır. Biz bu uyumdan elimizde nasihat jasauına ne sebepti karsımız? Birinciden, bu uyum ökülderi halkımızdı, saltımızdı basınğan sonçalık, tipti tügel, Türkü jırtının kara şağırağı bolğan kiyiz üyimizdi, ulttık kiyimimizdi, ulttık asımızdı aşık türde korlap geledi. Ekinşiden, adam kuğu degen jelevmen adamzattın tabiqatına karısı azgındıklar nasihattap jatır. Nahtıra gaitsak, Kazak halkının tarihinde mülden bolmağan bir jınısın ekeni, yağını erkektin erkekke, əyildin əyilge şabuğun ögüttep, сүйегімізге қара таңба басып берді. Үшіншіден, Қазақстан Республикасының басты байлығы адам ресурсы. Ал бұлардың насихаттап жүрген бір жыныс некесінен ұрпақ тарамайды. Демек, бұл демографиямызға жасалып жатқан үлкен қастандық, ұлтымызға жасалып жатқан заманауи геноцид. Төртіншіден, ұл-қыздарымызды ата-анасына қарсы қойып, өз ұлтына дұшпан қылып, ата дәстүрімізде, ата заңымызда жоқ нәрселермен улап, тәуелсіз еліміздің тұрақтылығы мен тыныштығына қауіп төндіреді деген қауіпіміз бар. Бесіншіден, біз ата-ана ретінде өз ұлымыздың ұл болып ержеткенін, қызымыздың қыз болып бой жеткенін қалаймыз. Сондықтан отанымызға от салып, түп тамырымызға балта шабатын LGBT ұйымының ашық және жасырын насихатына түбегейлі қарсымыз. Ертең ұрпағымыздың алдында жүзіміз жарық болу үшін, үйдегі кішкентай сәбилеріміздің болашағы жарқын болу үшін жүрегінде оты бар елім деген ерлерді, түгел қазақия жұртшылығын азғындықты ту еткен аталмыш ұйымға қарсы күресуге шақырамыз. Осы істің басы қасында болып, қарсы петицияға елдің қажетті қолын жинаған халқымыздың батыр қызы Бағила Балтабайдың бастамасын толық қолдаймыз. Ел жанашыры, халық қалаулысы, Еділ Жаңбыршинде ердің кешегі жиындарда айтқан сөздеріне толығымен қосыламыз. Біз бұл үндеуді шырайлы қала Шымкент пен Тұран дала Түркістанның атынан дәл осы тарихи кезеңде мемлекетті басқару аманатын арқалаған тұғырлы төрдегі, құзырлы қызметтегі азаматтарға жолдаймыз. Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің төрағасы Ерлан Қошанов, Парламент Сенатының төрағасы Мәулен Әшімбаев мырзалар, біздің осы үндеуімізді ескере отырып, естуші мемлекет ретінде бұл ұйымның бұдан былай елімізде емін-еркін тайраңдауына заңмен бір жола тыйым салады деп сенеміз. Құрметті Қасым Жомарт Кемелұлы, сізден мемлекет басшысы ретінде, һәм халқының жауапкершілігін арқалаған жанашыр тұлға ретінде осы істі жіті қадағалап, өзіңіз басшылыққа алуыңызды сұраймыз.